Арманы орындал, танасынан аяусыз қорлық көріп келбет адам танымастай бүлінген қызға пластикалық ота жасал талматлық Диана Ивановаға жекеменшік клиника дәрігерлері тегін көмек көрсетті. Естеріңізде салайық туған шешесі ит қорлық жасап өлімші үйге жеткізген бұрымды жайлы ең алғаш 2018 жылы баяндаған едік. Бұл жолы кейіпкердің қайғысымен емес, қуанышымен бөліспекпіз. Ананың аялы алақанын сезінудің орнына жұдырығын жеп өскен қаршадай қыздың тағдыры Бұқараға 5 жыл бұрын белгілі болған еді. 13 жастағы жеткіншекті туған шешесі балғамен ұрып, 4 қабырғаға қамап өсірген. Бетінің сау тамтығы қалмаған байқұс баланы көршісі құтқарып, артынша қатыгез әйел сотталғанды. Қазір Қонаев қаласында тұратын бойжеткен өмірдің бұл қорқынышты кезеңін еске алғысы да келмейді. Отадан 2 апта бұрын тілдескенімізде тек күлімдеумен болды. Өйткені қайырымды жандар туған анасы түсірген тістерін түгендеп беріпті. Когда мне мама сказала, то что мне зубы на днях поставят. Бастапқыда тістерімді салып береді дегенде сенген жоқпын. Артынан рас екен біліп, қатты қуандым. Қысылмай күлетін болдым. Келбетін қалыпқа келтіретін маңызды отаға дайындық осы кезде басталған. Диананың асыраушысы дәл сол құтқарған көрші келіншек. Айтуынша қымбат операцияны жекеменшік клиника тегін жасап беруді өздері ұсынған. Нам позвонили, вызвали нас на консультацию. Бізге өздері хабарласып клиникаға шақырды. Мұрнын ғана жасайтын шығар деп ойладық. Соның өзіне қатты қуанған едік. Бірақ барлық анализдерді уақытылы тапсырсақ, бүкіл бетті қалыпқа келтіріп беретінін айтты. Оны естіп, бақыттан басымыз айналды. Сонымен батыл бойжеткен белді бекем буып ұзақ күткен отаға кірді. Арудың ажарын қайтаруға 6 бірдей дәрігер жұмылды. Мамандар мұрын, құлақ, ерін бәрін бір күнде қалыпқа келтіруге шешім қабылдапты. Беттің сау жері жоқ, сүйегі қисайған, мұрын, құлақ, ерін бәрі деформацияланған, сырты ғана емес, іші де зақымданған. Егер әр жерге жеке ота жасасақ, 5 жылға жалғасар еді. Сондықтан бәрін бір мезетке біріктіруді жөн көрдік. Сөйтіп 7 сағатқа жалғасқан күрделі ота сәтті аяқталды. Оның нәтижесі бірнеше айдан соң айқындалмақ. Балалық шағының бақытынан соры басым болған бойжеткен ажарындағы қиын күндердің ізі осымен жойылар деп сенеді. Айзада Оразалы, Айгүл Мұхамбетова, Айдын Калуф, Еуразия бірінші арнасы Алматыдан.